Эфирде дабыл, армысыздар. Қарағанды облысының Шет ауданындағы ауылды су басты. Шопа ауылында 35 үй түтін түтетіп отыр. Талды және Шопа өзенінің жылда көктемде тасуы үйреншікті дүние. Алайда ол жергілікті тұрғындарды әбігерге салады. Шопалықтар азық-түлікті көпір арқылы өтіп көрші ауылдан тасиды. Алайда көпір шеті сынайын деп тұрғандықтан қазір ол жерден өту қауіпті. Сондай-ақ Шопада мектеп жоқ. Мұндағы балалар көрші ауылға қатынап оқиды. Өзен суы көтерілгелі бері ата-аналар балаларын сабаққа жібермей отыр. Жергілікті билік болса, көпірдің апатты екенін әрі оның жуық арада жөнделе қолын қоймайтын мәлімдейді. Алматыда көкжиек ықшамауданында көп қабатты үйден өрт шықты. 16.03-те Алматы төтенше жағдай департаментіне Жетісу ауданы көкжиек нөмір 32-ші үй мекенжайы бойынша өрт шыққаны туралы хабар түсті. Өрт сөндірушілер оқиға орнына дереу жетті. Олар эвакуация жүргізіп өртті сөндірді. Шығын көлемі қазір анықталып жатыр. Полицейлер Ақмола облысында ауыр қылмыс жасады деген күдіктіні ұстады. 3 сәуірде Бурабай ауданы Жарқайың ауылының маңындағы автобус аялдамасынан полиция қызметкерлері денесінде соққы іздері бар ер адамның мәйітін тапты. Марқұмның кім екені белгілі болды. Ол солтүстік Қазақстан облысы Тайынша ауданының 49 жастағы тұрғын екені анықталды. Құқық қорғау органдары қайтыс болған ер адамның Жарқайың ауылындағы шаруа қожалықтарының бірінде жұмыс істегенін анықтады. Жедел тергеу шаралары барысында полиция қызметкерлері денеге ауыр жарақат салған күдіктіні, яғни Щучинск қаласының 40 жастағы тұрғынын ұстады. Осы дерекке қатысты Қылмыстық кодекстің 106 бабы 3 бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу шаралары басталды. Жамбыл облысы Рысқұлов ауданындағы Тәтті Аспара бағытындағы теміржолдың 337 шақырымында теміржолдың екі жұмысшысы электровоздың астына түсті деп хабарлайды ведомствоның баспасөз қызметі. 24 жастағы машинист оқиға орнында қаза тапты. Екінші жұмысшы 20 жастағы жігіт Мерке ауданындағы орталық ауруханаға жеткізілді. Қазір тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Шымкентте әйел адам 6-шы қабаттан құлап кетті. Оқиға 12-ші шағын ауданы Уәлиханов көшесінің бойындағы нөмір 5-ші емхананың жанында болған. Куәгерлердің айтуынша 50-55 жас шамасындағы белгісіз әйел 9 қабатты үйдің 6-шы қабатындағы подъезд терезесінен құлаған. Жанында оның сөмкесі жатыр. Оқиға орнына жедел әрекет ету қызметінің мамандары келіп жетті. Полицейлер үйдің маңайын оқшаулап қойған. Ақтөбеде лифтке кірмек болған әйелдің аяғы қысылып алған жарақатынан қаза болды. Оқиға 4 сәуірде 12-ші ықшамауданындағы нөмір 19 үйде тіркелді. Әйел лифтке 3 жастағы баласымен кірген. Дәрігерлердің айтуынша ол лифт кабинасына толықтай кіріп үлгермеген. Әйел кірер кезде лифт есігі жабылып бірден жүріп кеткен. Ал аяғы лифтінің арғы жағында қалып қойған. Әйелдің өмірін дәрігерлер аман алып қала алмады. Дәрігерлердің айтуынша бала аман есен. Қаза болған Айзат Әбдісаматтың оқиғасына қатысты қылмыстық іс қозғалды. Павлодарда 5 жастағы асыранды қызына азғындық жасаған ер адам сотталды деп хабарлайды. Павлодар облысының қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соты 30 жастағы қала тұрғынына қатысты жабық түрдегі сот отырысы өтіп жатыр. Ер адам былтыр күзде ұсталған болатын. Ол өзінің 5 жастағы өгей қызын зорламақ әрекет жасаған. Айта кетейік, егер сот ер адамды кінәлі деп табынса, 10 жылдан 15 жылға дейін сотталуы мүмкін. Өскеменде дүкенге ойыншық тапаншамен шабуыл жасаған 2 жас жігіт ұсталды. Олар Защита шағын ауданындағы азық-түлік дүкенін тонап кеткен. Медициналық бетперде және қара көзілдірікпен жүздерін жасырмақ болған жігіттердің ұрлығы бейнекамераға жазылған. Полиция қызметкерлерінің айтуынша, қылмысты ашуда осы бейнекамералардың пайдасы көп болған. Дүкен сатушысы тапаншаның ойыншық екенін әрине білмеген. Қару кезенген қарақшыларға кассадағы барлық ақшаны беруге мәжбүр болыпты. Олар қашып кеткен соң дереу полицияға хабарласқан. Қазіргі таңда күдіктілер қамауға алынды. Сотқа дейін тергеу жүріп жатыр. Дабылдың бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Аман сау болыңыздар.